Солтүстік Қазақстан облысында жағдай әлі де күрделі. Сергеев су қоймасы 182% толды. Бөгет үстінен ағып жатқан судың биіктігі 4 метр 25 сантиметр. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Қанат Дүзелбаев республикалық ақпараттық штабта өткен брифингте мәлім етті. Қазір облыстың үш ауданы мен Петропавл қаласын су басу қаупі бар. Ал Қостанай облысында қауіп сейіле бастады. Облыс әкімінің орынбасары Арман Әбеновтің айтуынша, су қоймаларынан ағызылып жатқан су көлемі азайған, өзендегі су деңгейі де төмендеді дейді. Дегенмен Торғай, Дәмді, Қабырға өзендерінде су деңгейі жоғары. Бүгінгі таңда 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі әлеуметтік көмек 587 отбасына 107,3 миллион теңге сомасында төленді. Авариялық ажатылу себепті 28 елді мекен электрмен жабдықтаусыз қалып отыр. Бүгінгі күнде электр бағандары суда қалған. Бұл оларды қалпына келтіру жұмыстарын қиындатуда. Су кеткеннен кейін жұмыс жалғастырылатын болады. Ал Атырау облысында жағдай күрделі. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша, Жылыой ауданы Құлсары қаласында 2680 нысанды су басқан. Дамба соғу, бөгеттерді көтеру жұмыстары демалсыз жүріп жатыр. Осындай қарқынды жұмыс нәтижесінде Құлсардағы 7-ші ықшам ауданын су басу қаупі сейілген.